Нұротандықтар мемлекет башысының Қазақстан халқына жолдауында көрсетілген міндеттердің орындалуын бақылау қалады. Партия төрағасының бірінші орынбасары Мұхтар Құл-Мұхаммед Алматы облысына сапармен барып, рухани жаңғыру бағдарламасы аясында тұрғызылған нысандарда болып қайтты. Төртінші өндірістік жаңғырудың жаңа мүмкіндіктерін белсенді игеріп жатқан кәсіпорындардың жұмысымен танысты. Батыр бабалар мемориалды кешені Қарасай ауданында бірнеше ай бұрын бой көтерген. Сәулетімен келбеті келіскен кешендегі ел билеген хандар, билер мен батырлардың портретті галереясы ерекше көз тартады. Келушілер түрк қағанаты мен қазақ хандығының, алашорда көшбасшыларының өмірімен таныса алады. Тәуелсіз Қазақстанның тарихына да кең орын берілген. Аймақтың көрікті орнына айналған тағы бір жаңа нысан атамекен тарихи-мәдени орталығы, елбасының туған жері Шамалған ауылында орналасқан. Мұражайда мемлекет басшысының жеке заттары, фотосуреттер мен кітаптар, тарихи құжаттар қойылған. Елбасымыз осы біздің ауылда туып өскен азамат, тұңғыш президент Қазақстанға болғаннан кейін біз осы араға мұражай салудың жоспарын жасадық. Осындай бізге ауылымыздың азаматының атына мұражай салып, соның өмірбаянын, оның істеген жұмыстарын, оның қызметін осы жастарымызға көрсетейік. Өйткені жастарымыз одан үлкен тәрбие алады. Мемлекет басшысы биылғы жолдауында еліміздің ары қарай дамуына бағытталған 10 басымдықты анықтап берді. Онда көрсетілген талаптарға жауап беретін кәсіпорындардың бірі Алматы облысындағы кондитер өнімдерін шығаратын мына фабриканың жылдық өндірістік қуаты 13 мың тонна. Кәсіпорынның технологиялық процесімен танысқан Мұхтар Құл-Мұхаммед ауыл шаруашылық өнімдерін қайта өңдеуді арттыру қажеттігін айтты. Елбасымыз өзінің бүгінгі жолдауында ел экономикасын дамытудың басым 10 бағытын көрсетіп берді. Соның үшінші бағыты ауыл шаруашылығы өнімдерін өңдеуге арналған. Ендігі кезде дайын астықты ғана экспортқа шығармауымыз керек. Оны осы заманғы технологияға сай өңдеп, астық өнімдерін шығаратын кәсіпорындарды көбірек ашуымыз керек. Дәл мына біз тұрған кәсіпорын Қазақстанның өз ішіндегі облыстарға ғана емес, сондай ақ Ресейдің 13 ірі қаласына, Германияға, бүкіл Орталық Азиядағы елдерге, Қытайға және Белоруссияға өнімдерін шығарып отыр. Міне, экспортқа арналған өнім шығаратын кәсіпорындар деген осындай болу керек деп есептеймін. Жоғары технологияға негізделген кәсіпорындарды жаңғырту дамудың басым бағыттарының бірі. Аймаққа іссапары барысында Мұхтар Құл-Мұхаммед әйнек шығаратын зауытта болды. Қазақстанда баламасы жоқ қондырғымен жабдықталған зауыттың өнімі қазір әлемнің бірнеше еліне экспортталады. Гүлжан Көленқызы, Бақтияр Рзаев, хабар 24, Алматы облысы.